интернет арқалы қауысыз таварлар. Түконге барып товарлар алулар онлайн шомпик арқалы бек оңайлы мшал болған үшін мұнда да бір кесек етіспеуліклер бар олар кибер қиянатшылар боладылар олардың зарарларыман бәленше кере көп болады сонады әліге түспейек үшін мынадай бір екі кеңесті тыңдаңыз біріншілер кибер қиянатшылардың бір деген сауыты ол фишинг инсандылардан олар қайдайда бір амал тауып олардың парольдерін реквизит карталарын шотларын, номерлерін білу боладым ал судырлықпан кәрлейтаған таған инсандар бас дегенде адемнің психологиясыман пайдаланмаға қарайдылар айтпаға смс электрон хатылар білдірулер жібереділер аккаунтыңызды беркітіңіз деп сонадай қиянатылардан бек сақ болмаға керек ақында бір заманда да мұтпайыңыз. қалай қоршаланмаға болар екен сонадай кибер қиянатшылардан біріншілей әрдайымда пайдаланыңыз өз компьютеріңізбен яде де смартфоныңызбан төлеулерді өз интернет банкіне кіріп бітіріңіз ем мұнда өз пароліңізді де салмаға ұмытпаңыз ал егер сіз телефоныңызды яде планшетіңізді смс болған мобиль банкімен жойған болсаңыз тез оқ банкке тел соғып сонады бұйымыңызды жоқ етіңіз екіншілей қоршаланыңыз вирустан құлығыңызда антивирусный пакетпен үшіншілей қауіпсіз сайтлерде сайлап табыңыз бір заманда да танымаған ссылкаман пайдаланмаңыз пайдаланыңыз таныс белгілі интернет дүкенлер мен м сервислермен басқа ерлерден де бұ интернеттің түкеннің ақында не зат язатағанларын білсеңіз ол да сізге пайда болар төртіншілей егер түкөнде алған товарыңды мүлкіңізге төлеулерді етпеге тоқтасқан болсаңыз сол әлде сізге банктен білдіру деп айтқанда смс келеді ол тамамында сіздің пароліңіз болып шығады аңлағынша бұ парольді реквизитлерін номерлерін бір санға да көрсетпеге білдірмеге ярамайды. арамайды бұсқларды сіз толтырмасаңыз таварыңыздан құр аяғыңызды аңлай боларсыз пинт кодпан да сонадай түзілгеннер ең игісі бәрі пластик карталарыңызда ақша амалман болатаған қай бір түрлееынд банктен смс білдірулер келсін деп сонадай услуга ярдамды да орналастырмаға ұмытпаңыз нетпеге тиесілі екен егер менім картамнан ақша йойымлар бола болса біріншілей тез оқ банкке тел соғып картаңыздың ісосыын тоқтатыңыз екіншілей банктің сан пайдаланыңыз ол картаңыздың арғы бетінде орналасқан үшіншілей бұ осықларды бұ амалларды сіз етпеге тиістісіңіз, егер пластик картаңызда жойылған шақтады. тағы да бір кеңес сізсіз законсыз операция етілмегенді мақұл көрмеңіз егер сіз білдірулер келген шақта да банктің отделениесіне барып болған ісақыды әрізе язбаға мұтпаңыз счетыңыздан выпискаларды алыңыз банкке барып сіздің картаңыздан ят әдемлер ақшалар шешпеге еткенін айтыңыз ем білдірулер язбаға да керек екенін ұмытпаңыз егер банк сіздің ақшаңыз картаңызда өзіңіздің сүшімен болдырған болса айтпаға сіз ят әдемдерге өзіңіздің пин кодыңызды көрсеткен болсаңыз иәде лицевой счеттың номерлерін білдірген болсаңыз әлбетте сол уақытта сіз өз ақшаңыздан артына қайтаре алмағын аңлаңыз тағы да бір кеңес картаңыздан ақшаңыз ясәтемнің қолымен шешілген болса полицияға барып әрізе язбаға да ұмытпаңыз